Жүрек ұстатылар, дым керек емес, келіспейтін заттар бар. Э, қорқтың ба? Тай, оны бір басқа. Я, қойыңда ел. Қойса, театр ананы. Ақшаны папа мамамыздан алыппыз. Э, қойсай ондай. Зәрі уақытында тауып бердік. Бұл мектептің дәстүрі. Білмеймін, ертең осы жерде 500 мың сом тайым болсын. Эй, ит қуды ма? Э, ит қуған емес ешкі ғой. Э, не ол? Алардан қашып кетемін. Ақша сұрап отыр, береміз ба? Жақпай кетті ғой, күнде таяқ жемей кеше кеп те бердік қой өзі. Қайттан сұрап жатыр да. Таяқ жемей жақпай кетті ғой. Берем ба, берем. Тұрсаң беру керек. Апа, не дейсің? Апа, жора бір нәрсе деса. Шақыр кеше болды. Стрэнд. Қаншама үнкәдиятлар жаратып берулі. Сол үнкәдиятлардан үнемі пайдаланым. Әзіз дұрыс қолды. Егер әзіз маған айтып келмегенде, сіздер мұна баратырдың қисым жолын үстінен өміріңіздің ақырына деп кетеді олмаймыз. Осы бірінші рет басқа қайталанбасын. Бұл біздің мектептегі қысқа бір уақия. Негізінде мемлекетіміз тарапынан бізге сондай мүмкіндіктер жаратылып отырған бір уақытта біз жастардың еріншектілік қылуға хақымыз жоқ. Айрым жастар мектепте тек қана математика, физика һәм тағы да басқа сабақтарды үйретеді деп ойлайды. Бірақ олар қателеседі. Ұстаздарымыз бізге өмір сабақтарын үйретуден шаршамайды. Айтылғанда апуайы айтылатын мектеп сөзі біздің қартаяман дегенге дейінгі уақытымыздың қандай өтуін белгілеп береді.